Биыл әлемдегі жұмыссыздар саны артып, 201 миллион адамға дейін жетуі мүмкін. Ал келер жылы бұның қатарын тағы 3 миллионға жуық адам толықтыру ықтимал. Бұл туралы халықаралық еңбек ұйымы хабарлады. Өйткені қазір еңбекке жарамды жастағы халық санының өсу қарқыны жаңа жұмыс орындарының құрылуынан көрі озып тұр. Бүгінде мұндай жағдай әсіресе батыс Еуропада анық байқалады. Халықаралық ұйым өкілдерінің хабарлауынша тап қазіргі таңда жалақысы төмен халық саны да айтарлықтай артып келеді. Сарапшылар 2017 жылы экономикалық өсім байқалады деген болжам жасап отыр. Алайда ол жұмыссыздық деңгейінің жаһандық ауқымда өсуін тежей алмайды. Бұл дамушы елдердегі экономикалық жағдайдың әлсіреуін әйгілей түседі.